Қазақстандық компаниялар Экспо қалашығының құрылысына бесіне атсалысу керек. Қазірдің өзінде құрылыс басшылары Қарағанды, Павлодар және солтүстік Қазақстан облысы тауар өндірушілермен құны 3 миллиард теңге болатын 18 келісім жасасқан. Ал астаналық кәсіпорындардан бағасы 50 миллиард теңгеден асатын тауар мен қызмет түрлері сатып алынады деп мәлімдеді. Бүгін көшпелі жиында Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының жетекшілері. Құрылыс алаңында бас қосқан өңірлік тауар өндірушілер мемлекеттік орган басшылармен мердігерлер алдағы жоспарды егжей-тегжей талқылады. Ал премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақшан Сағынтаев жұмысты сапалы жасауды және оған қазақстандық бизнес өкілдерін көбірек тартуды тапсырды.